Казахтың мақал мәтелі, казахские пословицы и поговорки. Екінші басылым, второй выпуск. Адам – человек. Еңбек – адамның көркі. Адам – заманның көркі. Труд украшает человека, а человек – украшение века. Басы аман, малы түгелдің. Худай имен иси жоп. Тому, кто сыт и одет, до Бога дела нет. Адам юмшил, мал юршил. Люди ладные, животные стадные. Жумсақ ағаш құртқа жем, жумсақ адам жұртқа жем. Мягкое дерево жертва червей, мягкий человек других людей. Темір сырын отта танытады, адам сырын жоқта танытады. Железо куется на сильном огне, человек познается в нужде и беде. Ат жақсысын мақта, адам жақсысын жақта. Хороших коней хвали, хороших людей храни. Талабы жоқ жас, қанатты жоқ құс. Когда молодежь никуда не стремится, тогда она бескрылая птица. Адамдықтан үлкен ат жоқ, наннан үлкен ас жоқ. Хлеб – самая высшая пища. Человечность – нет имени выше. Ақылды адам айтқызбай біледі, ақсұңқар қаққызбай іледі. Сокол ловок во время налета, умному хватает простого намека. Жаңылмас жақ болмас, сүрінбес тұяқ болмас. Нет копыт не спотыкающихся, нет людей не ошибающихся. Сценарийдің авторы аударған оқыған Бекет Карашин. Автор сценария – переводчик и чтец Бекет Карашин.